Дана Бектаева көне жәдігерлер шырақшысы. Оның қорында 1500-ге жуық кілем мен сандық түрлері сап түзеп тұр. 8 жылдан бері тарихи бұйымдарды жинап, әлеуметтік желі қолданушыларына насихаттап келе жатқан ол, бастапқыда бұл іске табыс көзі ретінде қараған. Астарына мән жасырған жәдігерлер сырын түсіне бастағаннан кейін, бұл ойы өзгеріп, енді өзі жиған әрбір экспонатты жіті зерттеуге ден қойған. Бизнес ретінде бастадым. Сол қызық болғаны, бизнеспен бастағанымен, сосын мағынасын кейінірек түсінетін болдым. Қандай біздің байлығымыз екен, қандай пәлсапасы, қандай ішкі дүниелер шығып атқанына таң қалдым. Қазір әрине мен қазір түсініп атырмын осының бәрін. Жерасты қоймасы жәдігерлерге толы. Дана және оның командасы қайда бармасын көне материалдарға көз тігіп, іздеп сатып алуға тырысады. Сырт көзге ескі құсқы көрінетін бұйымдар көненің көзі 18-19 ғасыр куәсі. Бірақ қолда бар алтынның қадірін ұғына алмай жүрген сыңайлымыз. Дананың айтуынша, жәдігерлерге деген қызығушылық көбіне көп елімізден емес, алыс жақын шетелдіктерден байқалады. Осы жұмыс енді үлкен жұмысқа айналуы мүмкін, егер осында үлкен мұражай ашылса. Негізінде бізге, біздің елімізге керек ол, керек нәрсе, ұрпақтарымызға керек. Өйткені қазіргі таңда көбісі түсінбейді не екен, не мағына береді. Бүкіл елдің бәрі біледі мені, басқа елдердің адамдары біледі қазір, жазылып атыр маған, қарап атыр осын. Бірақ Шымкентте мені адамдар көбісі білмейді. Ну ладно, білмесек біледі, құда қаласа. Жәдігерлерді насихаттау аясы әлеуметтік желілермен ғана шектелмейді. Жолаушылар мен тұрғындар көз үйретіп қызығушылық танытса деген мақсатпен кілемдердегі көне ою өрнектер аула мен балалар алаңшасына бедерленген. Көп күшпен ынтаны талап ететін көркемдеу жұмысын жәдігер жинақтаушы Дана Бектаеваның өзі жасап шыққан. Бұл гараждың состояниесін көргенде страшный. Бұл гараждан бастады. Өзі үндемей, ешкімге салық салмай, ешкімге міндет қылмай жұмысын істеді. Ризамыз. Дана Бектаеваның баяндауынша ауланы безендіру, көне кілемдерді сатып алу, күтіп баптау, жеке есебінен іске асат. Әзірге мемлекеттен қолдау жоқ. Мәдениет басқармасының айтуынша өнер иесіне қолдау көрсету үшін арнайы бейімделген музей ашылуы тиіс. Сонда ғана оның жинаған жәдігерлерін мемлекеттік тапсырыс аясында сатып алып, көмек көрсетуге болады. Жалпы музей жәдігерлерін сақтау үшін ережеде бекітілген, арнайы жабдықталған, бейімделген ғимарат болу қажет. Сондай арнайы бөлмелердің болмауына байланысты біз қазіргі таңда коллекция, кілемдер коллекциясына арнап орын жай бөле алмай отырмыз, өкінішті әрине. Өткенде мысалы кілемді барып бір бос тұрған жерге немесе ғимаратқа алып барып жинай салуға болмайды. Дұрыс жарықтандырылмаса, күн дұрыс түспесе, температура мен ылғалдылық дұрыс болмаған жағдайда кілем өзінің өңін, құндылығын жоғалтады. Мән беріп қарасаңыз, мына қабырғада қазақы ою өрнек бедерленген, ал мына қабырға бос тұр. Сырт көз мына қабырғаға келген кезде бояу сарқылған ба деп сынауы мүмкін, бірақ бұның астары бар. Автордың айтуынша, бұл екі қабырға кеңес кезеңі мен кеңес кезеңіне дейінгі қазақ мінезі мен менталитетін салыстырып тұр. Дана Бектаева алдағы уақытта мақсаттан тайсақтамай қор көлемін кеңейтуді көздейді. Көне таңбалар мен ою өрнектерді зерттеп, ғылыми айналымға түсіру жолында ізденіп жүр. Қанат Жолдасбек, Елдар Жунусканов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.